Хатшы қыз орнынан тұрам дегенше, мен оның үстелін айналып өтіп үлгердім. Тоқтаңыз. Онда болмайды. Ол доктор Келвиннің кабинеті. Білемін дедім мұрнымның астынан. Сосында келіп тұрмын. Мен босағадан ары аттасымен артымдағы есік те жабылып қалды. Доктор Келвин еңсесін көтеріп, көзілдірігін алмай ақ маған түнере қарады. Сіз, сірә, өте асығыс көрінесіз ғой, жас жігіт. Иә, доктор Келвин, мен. Айтпақ сөзім көмейімде тұрды да қалды. Доктор Келвин көзілдірігін алды. Көз қарасынан бірдеңеге қызығушылықтың табы абайқын білініп тұр. Менің шалт шаруам бар. Әйтпесе, баса көктеп кірмес едім сіздің кабинетке. Жаңа ғана робот банкты тонады деуге негіз бар. Доктор креслосына отыра кетті. Көзі шарасынан шығардай ақ ұрды. Маңдайынан шым-шым тер тамшысы шыққанын, қолы қалтырап кеткенін көрдім. Байқаймын, сіз таңданғандайсыз. Мүлде олай емес деп қарсылық білдірді ол. Ерте ме, кеш пе, солай жасалуы мүмкін еді. Қалай болғанын айтыңызшы. Сізге қазір барлығын толайым көрсеткенім дұрыс шығар. Банк қауіпсіздігі қызметінен алған бейнекассетаны мен доктор Келвиннің үстел үстіндегі проекторға соғып, оны іске қостым. Доктор Келвин кабинетінің бір қабырғасы халыққа қызмет көрсететін банк залына айналды. Жұртшылық кезектерімен келіп үңілетін кішкентай терезенің ар жағында кассирлер отыр. Мен ешқандай тонауды көріп отырған жоқпын, деді доктор Келвин. Шамалы күтесіз деп сендірдім оны. Айналмалы есікті итеріп, банкке бастан аяқ қара киінген еркек енді. Қара плаш, қара қалпақ, қара қолғап пен қара көзілдірікті. Ол жасырулы тұрған камераға бет жүзін берді. Бет аузына да қара маска киіпті. Мен доктор Келвинге көз қиығымды салдым. Ол енді өрбіп келе жатқан оқиғаға бар назарын аударыпты. Біз қара киінген адамның бос терезешеге бағыт алғанын бағып отырмыз. Кассир басын көтеріп, жымиды. Сізге қандай септігім тимек? Мынандай көңілсіз немемен істес болуы тиіс екенін көргенде, жымиысы тыйыла қалды. Еркек қоңыр әйел даусымен, мынандай деп, қалтасынан қол граната алып, кассирге көрсетті. Гранатаның сақтандырғыш шығыршығын суырып алдым. Егер уысымды ашып қалсам, мына кішкентай иін орнынан тайып кетеді. Сосын 3 секундтан соң граната жарылады. Бұл қопарғыш құрылым тірі адамдардың көзін жою үшін жасалған. Мен әрине, олай болғанын қаламас едім. Сіз де қаламайды деп ойлауға рұқсат етіңіз. Мен соны сезіп тұрмын. Менің саусақтарымды ажыратуымды сіз керек қылмайтын шығарсыз. Онда басыңызды изеңіз. Тамаша. Екеуміздің тілегіміз бір жерден шықты және кассада жатқан ақшаларды жинап, мына қапшыққа салып, маған ұстатқыңыз келіп тұрғанына мен бәс тігуге дайынмын. Бұл жақсы ұйғарым екеніне сіз келісесіз ғой. Тіпті тамаша идея. Демек, кірісіңіз, қымбаттым. Ақшалы қапшық қолына тиген еркек кері бұрылып, сыртқы есікке беттеді. Ол есікке жеткен кезде кассир айқайға басты. Күзет сигнализациясының ышқынған дабылы олып қоя берді. Сосын сұмдық болды. Ұры кассирлердің кішкентай терезелері жанына қайтып келіп, еденге қол гранатасын тастады. Кері бұрылып, айналмалы есікті итеріп өтіп, граната жарылғанша далаға шығып үлгірді. Көргіңіз келмесе, көзіңізді жұмыңыз дедім. Ештеңе емес, қарайын деп көңілсіз жауап берді доктор Келвин. Гранатадан түтін шығып, құлақ жарардай ысқырық естіліп, жарқ-жұрқ еткен жұлдыздар болты аспанға ұшты. Ысқырық тыйылды. От шашу бітті. Граната жарылмай қалды деп бағалады жағдайды доктор Келвин. Айна қатесі солай. Ал тонаушы робот деген шешімге қалай келдіңіз? Тек сырт пішімі еркек. Бірақ әйел даусына салып сөйлеген үшін бе? Мен содан бастадым.
Біздің роботтарға кереметтей дауыс қондырғылары қойылады. Олар сопранодан басқа дейін кез келген дауысты сала алады. Арнайы компьютер ғана оның не робот, не адам екенін ажыратуы мүмкін. Ал адам құлағы оларды тап басып, біле қоймайды. Сонда тонаушы еркекше киініп, әйелше сөйлеген. Не үшін? Бәрін шатастыру ма? Мүмкін. Әлде, күлкі, мазақ қылғаны шығар. Доктор Келвиннің көзі тағы бадырайып, ерніне күлкі үйірілді. Өте қызығарлық пікір. Доктор Донован. Айта түсіңіз. Мен назарымды оның сыртқы пішімі мен даусын аудардым. Бірақ менің жорамалымды растау үшін басқа да деректер керек. Мен оларды таптым да. Қараңыз. Мен проектордың басқару пультіне қол тигіздім. Бейне көрсету жылдамдығы баяулады. Бетперделі адам айналмалы есікке бет бұрып, оны итеріп, ары өтіп, көзден ғайып болды. Міне, сізге басты дәлел. Мен айналмалы есікті алдырып, өлшеттірдім. 230 килограмм. 3 секундта сыртқа жүгіріп шығып үлгеру үшін қанша күш қажеттігін компьютер есептеп байқады. Жасыл жолақ салмағы 50 килограмм, әйелдің көтере алатын ең ауыр жүгінің шегі. Жасыл жолақ ауада пайда болған. Оның жоғарғы ұшы айналмалы есік бейнесінен әлдеқайда төменде орналасқан. Түсінікті деп басын изеді доктор Келвин. Қандай дауысқа салса да, тонаушы әйел емес. Дәл солай. Көк бағана салмағы 75 килограмм, еркектің ең әлі келетін межесін байқатады. Қызғылт сарысы 100 килограммды қалыптың көрсеткіші. Басқалары тәріздес қызғылт сарының да есік кескіндемесіне өресі жетпеген. Ал тонаушы зібзілде есікті шыр айналдырғаны есімізде ғой. Мен тағы да басқару пультіне қол жүгірттім. Қызыл бағана шыға келді. Оның жоғарғы ұшы есіктің кескін бейнесіне барып тіреледі. Қызыл бағана. Доктор Келвин басын изеді. Маған сол жөнінде айтыңызшы. Қызыл бағана тоқтап тұрған есікті айналдырып, 3 секундтың ішінде ұрының банктен шығуына мүмкіндік жасайтын жылдамдық беретін қуат көзі. Қаласаңыз фут немесе килограмм, метр өлшеміндегі санын айтып бере алам. Қажет емес. Оған көп қуат кетті ме? Мына үстелді. Сізбен қоса. Еденнен 1 метр жоғары көтеруге жетеді. Өзімде солай ойлап ем. Қол емес, гидравликалық күшейткіш. Адамның әлі келетін нәрсе емес. Оның есесіне, робот үшін түкке тұрғысыз. Сонымен, доктор Донован, өз жорамалыңызды ұсынып, оның дұрыстығын дәлелдедіңіз. Енді не істеуіміз керек? Сіздің ұсынысыңыз қандай? Бәрінен бұрын, полицияға хабар бермеген абзал. Қылмыскерді ұстауға септігін тигізетін мәлімет бермеудің өзі қылмыскерлік. Міндетті емес. Әзірше, біз жорамалдарды қарастырудамыз. Ешқандай айғақты заттар бізде жоқ. Егер сіз солай шешсеңіз, өзіміздің күдігіміз жөнінде біз полицияға мәлімдей алар едік. Алайда біз мынандай жағдайларды ескергеніміз жөн. Осы тәріздес ақпарат ел құлағына жетіп, корпорациямыздың беделіне нұқсан келтіру мүмкін ғой. Осы тәріздес мәліметтер акциялардың бағасына, біздің сияқыларымызға, зейнеткерлік қорларға нағыз кері ықпалын жасары даусыз. Тізбелей бермеуіңізге болар. Жақын арада полицияға ештеңе демейміз. Ендігі қадамымыз қандай? Міне, татымды сұрақ. Біздің корпорация роботтарды сатпай, тек жалға беретін болғандықтан, біз әлгі тонаушыны іздеп табуымыз қажет. Доктор Келвиннің қияқ қасы аспандап кетті. Бізде сондай мүмкіндік бар ма? Деп сұрады ол. Соңғы 2-10 жылдықта біздің корпорация қанша робот жасап шығарғанын сіз білесіз бе? Арнайы мақсат үшін дара дайындалып, мемлекет мүддесіне пайдаланып жүргендерін қоспағанда, олардың саны шамамен адамдар санына тақалып қалады. Жақсы, менің ұсынысымды қоя тұрайық. Мен иығымды қиқан еткіздім. Ол тұйыққа тірейтін шығар. Банкты робот емес, өте қарулы кісі тонауы да мүмкін.
Түптің түбінде қылмыскер гранатамен кассирдің өміріне қауіп төндірді ғой. Бұл робототехниканың бірінші заңын тура бұзушылық. Робот адамға зиянкестік жасай алмайды, немесе өзінің әрекет етпеуінің салдарынан адамға залал келмеуі тиіс. Доктор Келвин басын шайқады. Ешқандай қауіп-қатер төнбеген. Меніңше, тонаушы тек деректерді айтады. Міне, қол гранатасы, оның шығыршығын алып, еденге тастадым. Адам өміріне ешқандай қоқан-лоққы жасалып, қатер төнген жоқ. Басқа дәлеліңізді келтіріңіз. Қарастырып көрейін дедім тістеніп. Әйгілі апасы секілді бұның да қисыны күшті көрінеді. Екінші заңды еске алайық. Тек бірінші заңға қиғаш келмесе, робот адам берген бұйрыққа мойынсұнуы тиіс. Менің қаншалықты байқауымша, ешқандай пәрмен берілмегенді. Бәрі де тез өтіп, бітті ғой. Кассирдің жақ ашуға мұршасы келмейтіндей шалт жасалғанды. Сондықтан да мен үшінші заңды еске алу мінсіз деп білемін. Егер бірінші және екінші заңдарға қарсы келмейтіндей болса, робот өзінің қауіпсіздігін ойлауы тиіс. Менің ойымша, біздің бастапқы саябырлыққа қайта оралғанымызды мойындауымыз қажет шығар. Басқа ұсыныстар бар ма? Ол бұл сұрақты биязы дауыспен айтқанымен, сол мейірімділіктің астарынан темірдей қатаңдықтың лебі есетін. Басыма жібі түзу ештеңе келе қоймағанмен, мен бірдеңе қарастырармын деп міңгірледім. Ұсыныс енгізуге рұқсат па? Әрине. Кәнекей, мәселеге басқа қапталынан келейікші. Ол робот па, қылмыс қалай және неге жасалды деп, бала ашып жатпай-ақ қояқ. Тек банкті робот тонады деп есептейік. Егер солай болса, біз оны тауып алуымыз керек қой. Әлгінде айтылған салдарға байланысты, біз полицияға хабарламаймыз. Демек, біз маманның қызметіне жүгінуіміз қажет қой. Ол ашулы қабағын шытты. Өйткені, осы сәтте ішкі байланыс аппараты шырылдап қоя берді. Иә. Қабылдау бөлмесінде еркек кісі отыр. Сізді күтуде дейді. Өзінің айтуынша, тергеу ісінің маманы көрінеді. Менің төбе шашым тік тұрды. Доктор Келвинде де сондай. Ол күрсініп, кабинетке жіберіңіз деді. Бойшаң, дене бітімі тығыршықтай, сымбатты, күнге қақталған ол ішке кіріп келді. Дежемдегіз деп өзін таныстырды. Сіздерге тап болған шаруаны шешуге қолғабыс жасауға келдім. Бізде қандай шаруа барын қайдан білесіз? Деп сұрадым. Қисынды қорытынды. Жеке тергеу ісімен шұғылданбастан бұрын мен банктермен және соған сәйкес, оларды тонау мәселелерімен ерекше айналысқамын. Сосын, банк тонау жөнінде хабар алғасын, таза қызығу құмарлығы қысып, осында бас сұққым келді. Ал айналмалы есіктердің біреуі суырылып алынғанын көргесін, робот тонағанын бірден түсіндім. Қалайша? Деп доктор Келвиннің аузы аңқайып қалды. Егер банкта адам тонаса, есікке ешкімнің назары түспес еді. Оның тез не жаймен ашылғаны, тонаушының қалай қашып құтылғанының қажеті не? Егер, әрине, тонаушы адам болса, алайда, тонаушы еркек тәрізді болса, әйел даусымен сөйлесе және банктен оқшау әдіспен қашып кетсе, банкты тонаған робот деген қисынды қорытынды туады. Мен оның сөзін аяқтатпай, жалма-жан. Сосын сіз осында асықтыңыз деп, келігіп кеттім. Оған робот араласқандықтан, бұл оқиға тура бізге қатысты деп есептедіңіз ғой. Дәл солай, Тамыр. Оның үстіне жеке тексеру ісін полицияның қатысуынсыз жасағыларыңыз келер деп ойладым. Себебі, қалың жұртшылыққа бүге шігеңізге дейін мәлім болса, сіздің корпорацияңыздың акция құны түсіп кетері хақ. Мен сол роботты сіздерге тауып берем. Менің еңбегім $1 миллион, жартысын алдын ала. Ол мүмкін емес, дедім қаным қызып. Қалай батылыңыз барып? Доктор Келвин періште дауыспен маған, жабыңыз аузыңызды деді де, шекке қол қойып, Дегризге ұсынды. Төтенше туған жағдайға қайымдалған менде арнайы қор бар. Роботты іздеу үшін сізге 24 сағат беріледі.
Егер сол уақыт арасында роботты таппасаңыз, сізді бопсалады деген айыппен тұтқындайды. Сіздің мәселеге осылай келуіңіз маған ұнайды. Доктор Келвин деп жымиды Дигрис. Шекті төрт бүктеп, жадағайының қалтасына салды. Роботты сізге әкеп берем. Немесе мынауыңызды қайтарам. Келістім. Доктор Донован сізге еріп жүреді. Мен жалғыз әрекет жасауға қалыптасқанмын, деп детектив кіржің етті. Енді сізде серіктес болады. Сіздің міндетіңіз роботты табу. Сосын іске бұл кіріседі. Сіздердің құзырларыңызда 24 сағат. Сіз қатаң талап қойып отырсыз. 24 сағат. Кеттік, серіктес. Коридорда ол маған бұрылып, екеуміз тізе қосып жұмыс істейтін болғандықтан, әуелі достық қарым-қатынасымызды дұрыстағанымыз жөн шығар. Менің атым Джеймс деді. Мені доктор дейді. Сіз тым қатулысыз ау, док. Мүмкін деп, оның ығына жығыла салдым. Жарайды. Мейлі, Майк болсын. Тамаша, Майк. Мені Джим деуіне болады. Немесе жымпылдақ Джим дейді кейде мені. Неге? Оның жыры ұзақ. Мүмкін, бірде саған айтып берермін. Әзірше роботты іздеумен айналысайық. Такси. Ол жол жиегіндегі жақтау тас үстінде қол бұлғап тұр. Өтіп бара жатқан такси тежегішін зар еңіретіп, тоқтай қалды. Біз оның артқы орындығына сүңгіп кеттік. Ардвар пен Сильвестер бұрышына жеткізіп таста. О жаққа беттемеймін деп, таксиші басын шайқады. Ондағы баукеспелер жүріп бара жатқанда, ақ машинаның бамперін жұлып алады. Дюпонт бұрышынан ары табан серіппеймін. Сонда баруға тұрарлық па? Деп сұрадым. Жайсыз жер ғой. Менімен саған шіркеудегідей титтей де қауіп төнбейді. Ол маңда, бәрінен бұрын, фундаменталистер жоқ. Оның қаншама мақтанғанына қарамастан, таксиден құлықсыз шығып, Сильвестер стрит бойымен оған еріп, салпақтай бердім. Мұндай аудандар әр қалада бар. Мұнда барлығы сатылады. Тек сұрасаң бітті. Оның ауасына бұзақылықтың сасық иісі сіңген. Маған бұл аймақ ұнайды. Джим мұрнымен кең тыныс алғанда, танауы желбіреп кетті. Тек осы жерде ғана өмір сүруге болар. Бір есіктен итше ырылдап, қолындағы пышағы жарқ-жұрқ еткен еркек шыға келді. Ол құлаштай беріп еді, пышақ ұстаған қолы төмен сылқ кетті. Джимнің не амал қолданғанынан қаперім жоқ, бірақ көз ілестірмей жасағанын білем. Қатаң соққы естіліп, соның ізін ала ауру батқан адамның жан даусы шықты. Шабуылдаушы есінен танып, лас тротуарға құлап түсті. Пышақ Джимнің қолына көшті. Ол жүріп бара жатқан күйі бұзақының сазайын берді. Қолындағы пышаққа қарап, арзан қол және өтпейтін екен деді тістеніп. Пышақ жүзін қақ бөліп, сынығын жауын суы тартылған орға тастады. Дегенмен, ең құрығанда, өзімізге керек төңірекке келгенімізді білдік. Енді жансызды табуымыз керек. Қолайлы кісіні көрдім ау деп ойлаймын. Джемнің көз қырына түскен неме бардың кіре берісінде тұр екен. Төрт бақ, сақалды, қызғылт қоңыр жолақты ақшыл көк қарапайым бешпентті. Ол тұнжырай қарап, кір басып, жүн жайлаған құлағын әшекейлеп тұрған алтын сырғасын жұлқылады. Сатасыңдар ма, сатып аласыңдар ма? Деп күңгетті. Джем қысқа қайырды. Сатып аламыз. Қыздар ма? Апиын ба? Балалар ма? Жалған доллар ма? Тоты құс немесе күш пе? Мәлімет? Алдын ала 100 көк қағаз. Міне. Ақша бір қолдан екіншісіне көшті. Мен робот іздеп жүрмін.